Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз лекциямызды әрмен қарай жалғастырамыз. Әлем халықтарының ішінде соңғы лекциямызда біз Европа халықтарын талқылап өткенбіз. Соның ішіне естеріңізде болса, Кавказ халықтары да кіреді. Сондықтан бүгінгі біздің лекциямыз негізгі Кавказ халықтарына арналады. Демонстрацияға көңіл аударайық. Кавказ халықтары. Жалпы енді жоспарымызға келетін болсақ, ең алғашқы әрине ол кіріспе себінде жалпы сипаттамаға тоқтаймыз. Кавказ халықтары негізгі тау Кавказға байланысты болғаннан кейін Кавказ тауының оңтүстік және солтүстік болып бөлінеді. Солтүстік Кавказ халықтарына тоқталамыз. Негізінен қосымша әрине алдында да мен шолу есебінде өткенмін, бұл оңтүстік Кавказ халықтары. На Кавказ тауына келетін болса, жалпы мынау слайдта сіздер өздеріңіз көріп отқандай, мынау Кавказ тауы. Бұл мына Каспий теңізі мен Қара теңізді жалғастырып жатқан үлкен алқап тау, соны Кавказ деп атайды. Солтүстік Кавказ халықтары бар, және оңтүстік Кавказ халықтары бар. Бұл жерде мен алдында сіздерге айтып кеттім, бір ерекшелік бар. Сипаттамада соны арнайы айтып кетейік. Егер де сіз бұрынғы КСРО мемлекеттерінің этнографияға байланысты деректерін оқитын болсаңыздар, онда страны за Кавказе деп, мысалы қазіргі мынау Әзірбайжан, Грузия, Армения страны за Кавказе деп атайды. Мемлекеттер Кавказдың арғы бетіндегі. Ал ол мынау Ресей мемлекетінің көзқарасы бойынша страны за Кавказом. Ал егер де қазіргі мынау мемлекет егемендік алған Грузия, Армения, Әзірбайжан мемлекетінен қарайтын болсаңыздар, мынау қазіргі Ресей территориясы Кавказдың арғы бетіндегі. Оларға керісінше страны за Кавказе болып бөлінеді. Сондықтан осындай бір ерекшеліктер бар. Мынау империялық көзқарас дейміз ба, қалып қойған жалпы шынымен де Ресейдің өзінің көзқарасына байланысты, егер де сіздер соған тұрақты қарайтын болсаңыздар, осы бір қателіктерді кетіп атқанда Ресей деректерін оқыған кезіңізде осыны сіз ескеріп отыңыз керек. Кімге ол страны за Кавказе, за Кавказом, Кавказдың арғы бетіндегі мемлекеттер кімге? Сондықтан Ресейге оңтүстіктегі мемлекеттер Кавказдың арғы бетіндегі мемлекет болып есептеледі. Ал енді Армения, Грузия, Әзірбайжанға керісінше Кавказдың солтүстік бетіндегі ол страны за Кавказе болып есептеледі. Ондай сіздер ескерулеріңіз керек. Енді міне сіздер қараңыздар, мынау біздің Каспий теңізі, мынау Волга, Астрахань. Мынау біздің Қазақстан тұр міне, сіздер қараңыздар. Мынау Ресей Федерациясы кіреді. Шекаралас мемлекеттері Краснодарский край, Ставропольский край. Бұл нағыз орыстардың алқаптары деп айта аламыз. Қазіргі орыс мемлекет міне Ростов-на-Дону, Калмыкия, бәрі соған кіреді. Ал енді Кавказ мемлекеттерінің ішіне біз негізінен қазір кіргізетіндерімізді айтып өтейік. Ол міне ол Адыгея, Майкоп дейтін астанасы бар, Адыгея, Красноярский крайға кіреді, не қараңыздар сіздер. Мынау қазір мынау через Керченский пролив мост салынып, Қырымға қарай тартылды Украина жол. Карачаев Черкесия, астанасы Черкесск. Кабардино-Балкария, астанасы Нальчик. Ставропольский край, міне Ставрополь. Владикавказ бұл солтүстік Осетия или Алания дейді. Солтүстік Осетия мемлекетінің Владикавказ, ол екі бастан бөлінеді. Солтүстік Осетия, оңтүстік Осетия. Қазір оңтүстік Осетияны Ресей өзінің ықпалына кіргізіп отыр. Бірақ оның мен терминологиясы бойынша бұл әзір ешкім мойындаған жоқ. Бұл мемлекетті, бұл қазір Грузияның территориясы деп мен сіздерге бұны официально лекцияда сонымен айтып отырмын. Бұл Қазақстанның жалпы көзқарасы. Жамынау Карачаев Черкесия мен тұрып атқан Абхазияда қазіргі жағдайда бұл Ресей ықпалында территориясы кірді, Сухуми астанасы егемендік алған болып есептеледі, бірақ оның терминологиясы бойынша, тәртібі бойынша бұл әлі Грузияның территориясы болып есептеледі. Мен тағы да қайталайым, Қазақстанның қазіргі мемлекеттің ұстанып отқан саясаты бойынша мен бұл Грузияның территориясы деп сіздерге айтамын. Ингушетия, Магас, Чечня, ол Грозный и Дағыстан, Махачкала. Міне осы ірі мемлекеттер, осы шекаралас
неде тұрады. Бұл жөнінде біз қазір сіздерге тоқтап тағы да айтамыз ол жөнінде. Мынау егерде жаңа біз айтып отқан міне Ресей территориясы болып кіреді. Міне Адыгея, Карачаево, Черкесия, міне тау кетіп жатыр мына жерде былай. Кабардино-Балкария, солтүстік Осетия, Ингушетия, Чечня, Дағыстан. Ал енді мына мемлекетті міне сіздер көріңіздер, бұл Грузия. Жаңа мен айтып отқан Абхазия мен оңтүстік Осетия қазір егемендік алдық деп өздерін есептейді, бірақ әлем деңгейінде біз оны әлі мойындаған жоқпыз. Бұл Грузияның территориясында тұрып жатқан автономиялық мемлекеттер деп айта аламыз енді. Грузия оған автономия берді кезінде шынында. Грузияның астанасы Тбилиси, оны сіздер білесіздер. Ірі мемлекеттің біреуі Әзірбайжан, астанасы Баку, Бәкі дейміз біз қазақша енді сөйлеген кезде. Және Армения. Арменияның астанасы Ереван. Енді бұл жерде бір ерекшелік бар. Әзірбайжан мемлекет, егер сіздер қарап тұрсаңыздар, мынау территориясы Нахачеван. Бұл да Әзірбайжан территориясы болып есептеледі. Бірақ екі ортасында Армения кіріп тұр. Міне, Иран мен шекарасы. Бұл жерде бұлар бір-бірімен қатынасты тек әуе арқылы қатысады. Тікелей темір жол, апта жол біреу қатыспайды. Мынау Нахачеван бөлек болып тұрған территория, ол Әзірбайжан территориясы. Және де соңғы оқиғаларға байланысыздар білесіздер, ол Нагорный Карабах, Таулы Карабах территориясы. Мынау мен соңғы несіне келтіріп отқан жоқпын. Бұрынғы Совет үкіметінің кезіндегі Спитак астанасы бар Нагорный Карабах. Ал артынан оны Армения кішкене өзіне қаратып алып, мынау территорияларды қосқан болатын. Соңғы талап бойынша қайтадан осы территорияларды қайтып берді. Қайта одан да мына территориядан да аз қалды қазір. Почти шекарасы сол Спитактың қасына келді деп айтамыз. Нагорный Карабах армяндардың Әзірбайжан территориясындағы автономиялық ауданы деп айтуға болады. Астанасы Спитак. Міне осындай Кавказдың шиелесіп жатқан территориялық дін мәдениет шиелесіп жатқан территориялардың бірі Кавказ. Оны енді саяси тұрғыдан көп мемлекеттер кезінде пайдаланды, Ресейге қарсы, тағы басқа деген сияқты. Енді бұлардың бәрі жалпы шекара, мына оңтүстік шекарасы ол Иранмен келеді. Оңтүстік шығыс батыс территориясы Түркиямен шекарласады. Ал мынау Каспий теңізі енді ортасынан бөлінген кезде жартысы шекарасы біздің Қазақстан, жартысы территориясы енді Түркменияға келеді. Міне осындай территориялар міне арнайы келтіріп отырмыз. Мынау Евразияның қай жерінде орналасқан жөнінде сіздер ақпарат білсін деп. Көп мемлекет тұрады. Жалпы Кавказ өте халқы тығыз шоғырланған таулы қыраттардың арасындағы тек далалық бір равнинный территория дейміз, сондай жер тұрып жатқан халықтар бар. Көп жағдайда бұлар әрине антропологиялық деңгейден еуропалық типқа келеді. Түрі сарғыштау болып келеді, ақ терілі. Бірақ енді жағдай айтып жатырмыз, мынау қыр мұрынды, мынау третичный волосяной покров, шаштың, мұрттың, сақалдың қою шығатын бір халықтардың біреуі осы халықтар деп айтуға болады. Мен арнайы тек мынау 19-шы ғасырдағы сипаттамасын этникалық тұрғыда киімдермен тұрған мен сіздерге беріп отырмын. Бұларға кіретіндер мынау абазиндер, абхаздар, аварлар, агуллар, адыгейлер, әзірбайжандар, міне екі форматын біз келтіріп тұрмыз. Грузиндер, грузиндердің өз ішінде мысалы жаңа айтып отырмыз ғой. Басқа нелерге біз ойлаймыз, грузиндер бәрі бір тұтас жатқан халық қой деп. Жоқ, грузиндердің өзінің ішінде көпке бөлінеді. Жаңа айтып отқан жаңағы абхазиясы бар, осетиндері бар, лезгендері бар, тағы. Олардың фамилиясын өзі айтады. Джугашвили, Шеварнадзе деген сияқты. Фамилиясының өзінің өзгеруінде сондай бір ерекшеліктер бар өздерінің. Даргиндер, мына ингуштер, кабардиндер, қарашайлар. Қарашайлар мысалы ол артынан мен сіздерге айтам, бұлар Ноғай территориясында кезінде дамыған түркітілдес халықтар. Армяндар екібастан, лезгендер, осетиндер, черкестер, шешендер. Бұлар вайнақ болып есептеледі, ингуш пен шешендер бір халық болып есептеледі. Бір-бірін жақсы былай түсінеді, былай айтқанда тілдерін.
құмықтарың таза біздің қазақтардың несіне келеді. Курттар міне, балқарлар, құмықтар мен қарашайлар мен сіз сөйлесіп отқанда таза қазақша сөйлейсіз. Тек олардың өзбектер сияқты ішіне яқшы деген сияқты сөзді қосады, қалған бәрі шатаспайсыз сөйлескенде. Кавказды баяғдан бері мынау айтып отырмын ғой, көп халық шоғырланған, кейбір халықтарды сол 52-ге дейін апарады, бір Кавказдың өзінде 52 халық тұрады деп айтып атады. Жалпы орташа бағамен бір 40-40-қа жуық халықтар тұрады, араласқан, сондықтан оны кейбір кезде Кавказды Вавилон деп атап айтады. Мына Европаның Вавилоны сияқты. Ғалымдар жалпы Кавказда тұратын халықтарды батыс, шығыс және оңтүстік Кавказ тілдеріне бөліп қарастырады. Батыс Кавказ немесе Абхаз Адыгей тіл тобына абхаздар, абазиндер, шапсуктар, мынау жаңа біз айтып отқан Сочидің солтүстік батысындағы тұратындар, адыгейлер, жаңа біз айтып отқан Адыгей, Майкоп астанасы, черкестер, кабардиндер кіреді. Шығыс Кавказ тілдеріне нах және дағыстан тілдері кіреді. Нах тілі екі топқа бөлінеді, ол ингуш және шешен тілдері. Солар өздеріні вайнақты байтады кеуізі. Біз мы вайнақи дейді. Мысалы бір-бірін олар өте ағайынды. Мына біз қазақ пен қырғыздар, я болмаса қазақ пен қарақалпақтар сияқты бір-бірін сезінеміз ғой. Сол секілді бұлар соны өздерін ағайынды, екі ағайын жігіт болып есептеледі. Ал дағыстандықтар бірнеше кіші топтарға бөлінеді. Олардың ішіндегі ең ірісі авар, андо, цез тайпаларының тілдерінің нелері. Ал кейбір таулардың қыраттарының бір таудан асып түскенде келесі таудың халқы бір-бірін тілін түсінбейді. Олар сол авар тілінде сөйлеседі. Жаңағы язык межнациональный общение есебінде. Ал бір тіл бір тілге ұқсамайды мысалы. Сондықтан солтүстік Дағыстанда 15 кішкентай халықтар тұрады деп есептеледі. Олардың әрқайсысы оқшалаған биік таулы алқаптарда орналасқан бірнеше көрші ауылдарда тұрады. Бұл халықтар әртүрлі тілдерде сөйлейді. Ал авар олар үшін ұлтаралық қарым-қатынас тілі болып табылады. Оны мектептерде арнайы оқытады бір-бірімен тіл қатысу үшін. Оңтүстік Дағыстанда лезгин тілдері естіледі. Лезгиндер тек Дағыстанда ғана емес, сонымен бірге Әзірбайжанның оның республикасы мен көршілес аудандарында тұрады. Біз айтып отырмыз, Кавказдың арғы бетімен де, бергі бетінде де лезгиндер тұрады. Кеңес одағы кезінде бұлар мемлекеттер қатынастар енді тығыз байланыста болған, әрине қазір мынау егемендік алғаннан кейін, КСРО ыдырағаннан кейін мына лезгендердің қатысуына, адыгейлердің қатысуына жаңағы шынымен де қиындау, неге десеңіз, бір халық, бір тілдес халық, екі-үш мемлекеттік бөлініп қалған жайы бар. Мынау лезген тілдерде мысалы табасарандар, агулалар, ритультстер, сахурлар және басқалары сөйлейді. Орталық Дағыстанда даргин, ол әйгілі мынау ауыл кубачи дейді, және лақ тілдері басым болып табылады. Егер де сіз Кавказдың интернеттен қарап қолсаңыз, кубачи дейтін ауыл бар, үлкен ауыл, әлем деңгейінде бұлар мына қылыш қанжар жасайтын темірден соғып, жаңа күміспен, алтынмен жалататын темірді кубачинский стиль, обработки металла дейтін әлем деңгейінде табылған әлемдік стиль, және кубачинский обработка камня стиль. Міне сондай әлем деңгейінде тараған әйгілі халықтардың бірі сол Кубачи ауылының дағыстандары. Солтүстік Кавказ түркі халықтары кіреді, жаңа мен айтып отқан, олар құмық, ноғай, балқар және қарашайлар тұрады. Шынайы келтірсе, бұлар біздің мына қазақтың ішіндегі рулар деп есептеуге болады. Бір-бірімен кереметсіз, мысалы қазақ тілінде сөйлеп отсаңыз, құмық, ноғай енді тіпті вообще бес перевод шық сөйлесуге болады. Бұлар көбінесе мына Дағыстан, Әзірбайжан, Қабардино, Балқарияда, мына Ресейдің Астрахан территориясына жақын далалық деңгейде деп айтуға болады. Бұлардың ішінде антропологиялық типі азиаттық типтің қосмасы сезіледі. Бұлар мынау айтып отқан Калмыкия шекаралас территорияларда негізінен мал бағумен кәсіптенетін халықтар. Мынау Қырымға дейін сол территорияны, орыс пен екі ортадағы территорияны енді дамытып жатқан осы халықтар деп есептеуге болады. Кабардино-Балқарияда тат тау еврейлері тұрады. Тат тілі үнді-европалық отбасының Иран тобына жатады. Бұлар шынымен еврейлер юдаизмді қолданады дін
есебінде. Сіздер ерте Екбастан сіздер білесіздер, кезінде Кавказда Хазария дейтін мемлекет болған, соның бір қалған халықтарының бір тобыма деп жорамал бар енді бұл айтқанда. Осетиндерді Иран тобына жатқызылады. Жалпылама келетін болса, 1917 жылға дейін осы біраз Кавказ халықтары сөйлеу қабілетінде болғанда жазу тілдері болмаған. Бұл енді мен мына нені айтпаймын? Армения, Грузияны айтпаймын, Әзірбайжанды да айтпаймын, мына кіші халықтарды айтамын, Кавказдың жабыз айтып отқан. Олардың Совет үкіметі орнатылғаннан кейін 30-шы жылдары, 20-шы жылы мен 30-шы жылдарында арнайы латын графикасы бойынша тіл енгізген, оны біздің мына Қазақстанның саясаты бізде қалай жүргізілді, сол саясат Кавказда жүргізілген. Артынан соғыс алдында қайттан бұларды латын әліппесіне ауыстырып, кириллица әрпін ауыстырып, сол кириллица әлімгідей мысалы келеді. Қазіргі таңда мынау Армения, Грузия, Әзірбайжан болмаса, қалған халықтар сол кириллица әрпі бойынша өзінің алфавиті бар. Совет үкіметінің кезінде, Ұлы Отан соғысының кезінде сіздер білесіздер, 23 февраль дейін Советская армия 1944 жылы Кавказдағы бүкіл халықтарды почти мына мемлекет тұтқан солтүстік халықтар Адыгейден бастап жаңағы Дағыстанға дейін Құмығыда кіреді, Қарашайда кіреді, Чечен, Ингуш, тағы басқасы, Лезгин, Тат бәрін бір күнде жинап алып осы мына Қазақстан территориясына қарай ығыстырып көшірген депортация болған. Үлкен бұл Кавказ халықтарының басынан өткен трагедия былай айтқанда. Сол территорияларды артынан мына грузиндерге, армяндарға берілген деп есептеледі. Бұл трагедия артынан көп енді 50-шы жылдары, 60-шы жылдары көбісі еліне қайтып келген кезде ол да үлкен жаулап алған халықтарды қайтадан ысырып сондай бір трагедия болғанын сіздер білесіздер. Мен оған тоқтамай қояйын. Біздің Қазақстанға сол кезде мынау алдында корейстер, одан кейін немістер, ал үлкен леп топ келген депортациямен осы мына Кавказ халықтары. Керемет үлкен трагедиядан өткен халықтардың. Сондықтан олар әлімгідей біздің мына қазақтарды бізді жақсы сақтап қалды деген сияқты бір көзқарасы, өлімнен сақтап қалды деген сол кезден келатқан көзқарас шынымен де жақсы деп есептеймін. Жалпы Кавказда иммигранттарды мынау славян, немістер, гректер есептемегенде 50-ден астам үлкен және кішілі байырғы халықтар бар. Бұнда енді орыстар негізінен ірі қалаларда тұрады және біз айтып отқан шекаралас қалаларда. Орыстар дегенде сол кездегі мына 19-шы ғасырдағы казак топтарының қалдықтары деп айтуға болады. Казаки. Әлінгі дейін сол орыс қалаларында негізінен шоғырланған жаңағы Кавказдың сосын казак ауылдары бар, хуторлары. Соларда енді орналасқан. Жаңа біз айтып отқан Ставропольский край, Краснодарский край вот солардың несінде орналасқан. Дағыстан, Шечня, Ингушетия де бүкіл халықтың енді сол орыстар 10-15-ін құраса, Осетия мен Кабардино-Балкарияда орыс 30%-ын құрайды. Ал Қарашай мен Шеркес және Адыгей де тіпті 50%-дан да астам деп айтуға болады. Қазіргі таңда орыстану саясаты күрделі жүріп жатыр деп айтуға болады. Және де сіз қазір Кавказға барсаңыз, Кавказда әлемге дейін сондай көзқарас тұрақты дамып жатыр. Орыс саясаты келгеннен кейін бұл жер дами бастады, тағы басқа деген сияқты көзқарас кәдімгідей ол бар. Ну, оны енді мен ойлаймын, сіздер былай да оқып көріп жүрген шығарсыздар. Дін бойынша Кавказдың негізгі халқы ол мұсылман халқы. Алайда осетиндердің негізі православиялық, ал тау еврейлерді иудаизм ұстанатын мен жаңа сіздерге айтып кеттім. Дәстүрлі ислам ұзақ бойы мына мұсылман және айтып отырмыз ғой, путқа дамыну дәстүрімен қатар өмір сүріп келген реликті исламское верование, доисламское верование. Тотемизм, фетишизм, тағы басқа деген сияқты ондай бағыттар енді жақсы сақталған. Енді бір ерекшелік, мынау кезінде Шамиль, кезінде сол мынау Чечня мен Ингушетияда вахабизмнің идеялары әлі күнге дейін жақсы сақталған. Олардың мына вахаб бағыты
мықты әлінгі дейін сақталып келеді. Сондықтан мынау музыка болсын, жалпы гендерлық саясатына байланысты болсын, сондай бір өзің бір ерекшеліктер бар. Ұстаным, одан қалды олардың бір ерекшелігі мынау дыбыс зікірін салу. Адамды жерлеген кезде зікір салып жерлеп шығару, оларды әлінгі дейін жақсы сақталған. Интернетке кіріп, сіздер қарауыңыз болады, чешенский зікір десең, сол шығады. Ортаға тұрып алып, жаңа бір зікірін айқайлап тұрып, қалғандары опалла опалла деп, соның жан-жағын жүгіріп жүру, зікірге кіру, экстазға кіру, сол әлінгі дейін жақсы сақталған. Енді қысқаша жалпы солтүстік Кавказ жөнінде мәліметім осы, ал оңтүстік Кавказ жөнінде мен тек алдында сіздерге оны шолу есебінде айтқан, бұл жөнінде мен тек үш мемлекетке, ірі мемлекетке тоқталып кетем, ол Грузия мемлекеті, Әзірбайжан және Армения. Грузия мемлекеті кейбір кезде Сакартвелла деп атайды. Еуропа құрлығының оңтүстік шығысында, Кавказ тауының оңтүстік бөлігінде орналасқан мемлекет 66 әкімшілік ауданға бөлінеді. Құрамына Абхазия, Аджария, екі мемлекет кіреді. Шекарасы Ресей, Әзірбайжан, Армения, Түркия мемлекеттерімен шектесіп жатыр. Оны мен мына сіздерге көрсеттім. Жер көлемі 69.7000 шаршы квадрат. Халқы 6 миллионға қазір енді жақындап қалды, біреулер айтып жатады, но ондай үлкен халық емес енді. Тұрғындарының 70% грузиндер құрайды, бұдан да басқа міне армяндар 8%, орыстар 6%, әзірбайжандар 6%, осетиндер 3%, абхаздықтар почти 2%, гректер, украиндер, тіпті қазақтар да тұрады ояқта. Астанасы үлкен қала Тбилиси, 1.2 миллион халық тұрады. Халқының көпшілік бөлігі христиан дінінің православиясын тармағын ұстанады. Мұсылман грузиндер де бар, мынау және католиктер. Ресми тілі грузин тілі, өзінің грузин алфавиті бар. Мемлекет басшысы президент, заң шаруа органы бір палатылы парламент, конституциясы 95-ші жылы қабылданған, ұлт ақшасы лари. Лари керемет долларға қателесіпсем 5 лари келеді ау деймін. 1 доллар 5 лари. Бізге қазір 400 теңге болса, оларды 5 лари. Керемет наватқан мемлекеттердің бірі, кезінде бұл мемлекет 3-4 революциялық неден өтті. Қазіргі таңда мықты дамыватқан, демократиялық тұрғыдан дамыватқан мемлекеттердің бірі. Әлем деңгейінде туризмді мықты қазір Совет үкіметінде 15 мемлекет кіретін болса, соның ішінде ең мықты туризмді қазір әлем деңгейге көтеріп кеткен осы Грузия мемлекеті деп айтуға болады. Бұлардан үйренетін затымыз өте көп. Қазіргі таңда Грузияда коррупция жоқ, ұрлық жоқ. Әзірбайжан, содан кейінгі енді ірі мемлекеттердің бірі Әзірбайжан мемлекеті. Жалпы бұл Грузиядан да ірі мемлекет. Кавказдың оңтүстік шығысында орналасқан, негізгі заңы 95-ші жылы қабылданған, конституциясы, мемлекет басшысы конституциясы бойынша президент Гейдар қазір Ильхам Алиев, Гейдар Алиевтің баласы, заң шығарушы органы тұрақты парламент, Милли Меджлис 25 депутаттан тұрады, атқарушы органы министрлер кабинеті. Әзірбайжан солтүстігінде Ресеймен, оңтүстік батысында Грузиямен, оңтүстік батысында Армениямен. Және де мен мана сіздерге ерекшелігін айтып кеттім. Армения мемлекет екіге бөліп тұр. Шығысында Каспий арқылы Қазақстанмен, оңтүстігінде Иранмен шектеседі. Аумағы 86.6 шаршы квадрат, халқы 7,5 миллион, қазір 8-ге жақындап қалды. Астанасы Бақы, Баку. 1 миллионнан астам халық тұрады. Енді бұл Әзірбайжанның бір ерекшелігі почти 90%-ға жақтап қалған шығар, жергілікті халқы ол Әзірбайжандар. Негізгі діні ислам, оның ішінде жаңа шиит басым. Біздер сунниттер болсақ, бұлар шииттер. Ана жылына бір рет өзін жаңағы шынжырмен арқасынан сабалап өту, сол шииттердің несін осылар ұстайды. Әзірбайжан тілі қазір өзінің бұлар латын тіл харпіне көшті. Негізгі тілі сол Әзірбайжан. Әзірбайжандардың оңтүстік бөлігі кейбіреулері ислам дінді, христиан дінді сақтайтын әзірбайжандар да бар. Арменияға келетін болса, Армения республикасы, Әзірбайжандарды мен айтып кетейін,
ортасында Нагорный Карабах, Қырлы Карабах дейтін, жаңа Таулы Карабах дейтін мемлекеті бар, оның астанасы Спитак екен, сіздер білесіздер. Армения күші мемлекеттердің бірі сол Кавказдағы, Таулы Қыратта орналасқан, негізгі заңы 95 жылы конституция қабылданған мемлекет басшысы президент болып Качарян қазірек бастан. Жоғарғы бұлар Арменияның бір керемет жері, көбінесе фамилиялары кілең Янға бітеді. Петросян, Мирзаян, Качарян деген сияқты солай ерекшелігі. Жоғарғы заң шығарушы органы министрлер кеңесі, Арменияның солтүстік батысында Грузия, солтүстік шығысында Әзірбайжан, оңтүстігінде Түркия, Иран мемлекеттерімен шектеседі. 29.8 мың шаршы километрді қалайды, халқы 4 миллионнан асады. Қазіргі таңда астанасы Ереван. Бұл мемлекеттің бір ерекшелігі почти 100% халқы армяндар деп айтуға болады. Почти. Басқа ұлт өкілдері, соның ішінде әзірбайжандар ол мемлекетте тұрмайды деп айтуға болады. Мұсылман дінінің ықпалы енді ол жерде өте аз. Міне осындай сипаттама, мен ойлаймын қалғандарын сіздер семинарда тағамын, ұлттық киімін, қарым-қатынастарын тағы семинарда біз қосымша талқылаймыз деген сияқты. Осымен мен лекциямды аяқтаймын. Назарларыңызға рахмет.